Елімізде 90 мыңға жуық мүмкіндігі шектеулі бала бар. Оларды емдеу оңалту шараларына мемлекет айрықша назар аударып келеді. Бүгін Алматыға жұмыс сапарымен келген үкімет өкілдері бірінші кезекте церебральды сал ауруына шалдыққан балаларды емдейтін орталықты аралады. Содан соң үкіметтік емес ұйым өкілдерінің қатысуымен үйлестіру кеңесінің отырысын өткізді. Бұл жиында мүмкіндігі шектеулі азаматтарды жұмысқа орналастыру мәселесі талқыланды. Нам надо совместно. Қазақстанда 690 мыңға тарта мүгедектігі бар азамат өмір сүреді. Соның 67% еңбекке жарамды, алайда небәрі 106 мыңы ғана жұмыспен қамтылған. Жұмыс берушілер өздеріне берілген квотаны орындамай отыр. Сондықтан мүгедектігі бар адамдарды еңбекке араластыруға мемлекетпен бірге бизнесте белсенді атсалысуы керек. Біз биыл мүгедектігі бар азаматтардың өмір сапасын жақсартуға арналған ұлттық жоспарды қабылдадық. Соның аясында алдағы 5-6 жылда ауқымды шаралар атқарылады. Сонымен қатар бүгін Бердібек Сапарбаев Алматыдағы қолдауға зәру мекемелердің бірі сейсмология институтында болды. Мұндағы мамандар техникалық жабдықтың бәрі ескі екенін, маман тапшылығын және жалақының аздығын алға тартты. Сондай-ақ үкімет өкілдері тұңғыш президент күніне орай ұйымдастырылған форумға қатысып, жастар жылындағы игі бастамалармен танысты.